Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қарағанды облысына жұмыс сапарымен келді. Елбасы бірнеше маңызды нысандарды аралап, кеншілер өлкесінің алдағы даму жоспарымен танысты. Жезқазған қаласында зергерлік бұйымдармен ірі көлемде ақша ұрлаған күдіктіні құрықтады. Ал қарағандылық полицейлер шіркеу ғимаратынан 200 мыңға жоқ қаражатты қолды еткен ұрыны анықтады. Қостанай қаласында өткен ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы атындағы республикалық тіл мамандарының байқауына қатысқан жерлесіміз бас жүлдемен оралды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қарағанды облысындағы кәсіпорындарды аралады. Елбасы сапар барысында мейкер, құю, машина жасау зауытының жұмысымен танысты. Мұнда кәсіпорынның қызметкерлері тау-кен құрал жабдықтарын жасау мен жөндеу жұмыстары туралы түсіндіріп берді. Бүгінде кейбір компанияларда кәсіби мамандар жетіспей жатады. Мейкер кәсіпорны осындай келеңсіздіктің алдын алып, жастарды жұмыспен қамту бағдарламасы аясында тиімді жол тапқан. Елбасы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің студенттеріне нарықтық экономикада кәсіпорындар өз ісіне шебер мамандарды іздейтінін атап өтті. Сегодня вопроса трудоустройства или безработицы нету. Есть проблема профессии. Надо иметь профессию. Не хватает профессионалов. Рабочие места будут сокращаться, будет искусственный интеллект, роботы будут работать, и так далее, и так далее. Тогда надо менять профессию. Вот дуальное обучение давно в Германии существует, вы знаете, чтобы получить практические навыки от полученного знания. Елбасы барған Қарағанды құю машина жасау зауыты заманауи құрылылар мен автомат түрде жұмыс атқарады. Сонымен қатар зауытта Қазақмыс корпорациясының кен өндіруге қажетті техникаларының қосалқы жабдықтарын жасайды. Кәсіпорынның бір ерекшелігі дәнекерлеу роботтары автомат түрде бірнеше адамның жұмысын өзі орындап, тиісті жабдықтарды жедел құрастырады және сандық технологиямен де түрлі жұмыстар жүргізілуде. Осы станоктар Жапония, Италия, Чехия, Словения, солардан алынған осы станокта. Сол программа болсында қазір айтып отыр цифризация. Солардың бәрі осында қазір бәрі атқарылып жатыр. Зауыттың ішінде дәріс беретін кафедра бар. Бұл әдіс студенттерді теориялық және практикалық тұрғыда тәрбиелеп, кәсіби кадрларды дайындауға септігін тигізбек. Сондай-ақ зауыт жоғарғы оқу орындарымен келісімшарт жасаған. Потребитель вашей продукции на месте, комбинат. Да. Очень на хорошем заводе работает. Да. И гордимся этим. Спасибо. Ахмед. Красивый завод какой. Таких заводов мало на свете. Оборудование новейшее. Затрачивает очень тонкие детали. И вы это создаете. Все благодаря вам. Елбасы жас мамандардың бұл зауытта қызмет атқару өздеріне пайдалы екенін атап өтті. Президент мемлекеттік бағдарламаның аясында жұмыс атқарып жатқан жастарға табыс тіледі. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұдан бөлек мемлекет басшысы өңіріміздің басқа да нысандарын аралады. Нұрсұлтан Назарбаев фармацевтикалық кешенмен облыс орталығындағы жаңа тұрғын үй құрылыс учаскесімен танысты. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев автоматтық басқару жабдықтарымен толыққан Қарағанды фармацевтикалық кешенін аралады. Аталмыш ұйымның жылдық қуаты 4 миллион дана дәрі шығаруға қауқарлы. Сондай-ақ елбасына өңірдегі денсаулық сақтау жүйесін цифрландыру және осы сектордағы мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларын іске асыру туралы жұмыстар таныстырылды. Компания Биокат, там, где вы были. Фармацевтикалық кешен президенттің жеке тапсырмасымен салынған. Оның негізгі мақсаты бәсекеге қабілетті инъекциялық өнімдерді шығару болып табылады. 2005 жылы бірінші кезеңі салынып пайдалануға берілді. Оның құрамында ампульдеу және сублимациялық кептіру цехы бар. Үш жылдан соң екінші кезең іске қосылды. 2012 жылдың шілде айынан бастап кешеннің дамуына жеке инвестициялар енгізіліп, жобаны жүзеге асыруға мүмкіндік берді. Мынау мында 24 этаж, бірінші 24 этаж небоскребтер тұрған жерлерінде жоқ, бірақ ар жағында бар бұлаңыз.
Сондай-ақ бұл күні елбасы оңтүстік шығыста орналасқан жаңа орталық кешенін аралады. Мұнда концерттік зал, сот нысаны және балалар мен жасөспірімдер үйі орналаспақ. Бұдан бөлек күрес орталығы мен мектепте осы аумақта бой көтереді. Мемлекет басшысына қаланы дамыту аясында тұрғын үй және әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысы мен жетістіктері туралы хабардар етті. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев «Нұрлы жер» және «Нұрлы жол» бағдарламаларының іске асырылу жобаларын көрді. Қапшағай, Бурабайтал, Балхаш жолының құрылысы мен облыс ішіндегі жолдарды қайта құру жұмыстарымен де танысты. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасы Қарағанды басшылығымен және зиялы қауым өкілдерімен достық үйінде жиын өткізді. Отырыста өңірдің әлеуметтік экономикалық мәселелерін жергілікті жұртпен президент бірлесе талқылады. Жиын барысында Нұрсұлтан Назарбаев арқа жеріне келген сапарындағы Қарағандының өсіп келе жатқанына ризалығын білдірді. Сонымен қатар өңірдің өркендеуіне үнемі назар аударып отыратынын атап өтті. Бүгінде аралап көрдім. Барлық жағынан Қарағандының қарқынды өсіп баратқанына куә болдым. Әр саладан болашағын көрдік, қаланың өсіп өркендеуін, облыстың болашағын, қазіргі мынау жаңа жағдайдан естіп жатқанын барлығын таныстым. Енді өздеріңізбен танысуға келіп отырмын. Облыс әкімі Ерлан Қошан жұмыспен қамтудың өңірде қалыпты жүргізіп жатқанда тілге тиек етті. Бұл салада біраз деректерді де келтірді. Сондай-ақ өңірдегі рухани жаңғыру бағдарламасының жүргізілу барысында баяндап берді. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша бағдарлама іске асырыла бастаған екі жылдың ішінде қарапайым адамдардың ортақ құндылықтарға деген көзқарасы елеулі өзгергені байқалады. Олар туған жеріне көмектесуге, атамекенін одан әрі көркейту мен дамытуға қызу қолдау көрсетіп келе жатыр. Облыста 500-ге жуық жоба жүзеге асырылады. Соның ішінде облыс тұрғындары өңірді дамытуға 10 миллиард теңге қаржы салып отыр. Бұл қаражатты олар 119 әлеуметтік нысан салып жөндеуден өткізді. Олардың арасында облыс орталығындағы жаңа ЗАГС, спорт сарайлары, балаларға арналған ойын алаңдары бар. Елбасының алдында түрлі сала мамандары да сөйледі. Олар өз жұмыстарының жаңалықтары мен жетістіктерін және мемлекетке тигізер пайдасын да атап өтті. Гуманитарлық пәндер қазақ тілінде оқытылады. Сондықтан басқа ұл балалары да мемлекеттік тілді еркін меңгеруде. Осы жүйеде біз 10 жылдан аса жұмыс істейміз. Алғашқыда осы бағдарламаға сенбеген ата-аналар болды. Бірақ осы ата-аналар қазіргі кезде біздің ұстаздарға рахметін айтуда. Өйткені бағдарлама біздің оқушыларымызға әлемдік жүйеге жол ашты. Бұл отырыста президент жастардың да пікірін тыңдады. Ұлытаулық жас ақын Мұқағали Сейітқазин елбасыға ауылдық елді мекендерді де ұмытпау керек екен Мақатаевтың өлеңімен жеткізді. Мен ұлттың ұясы Ұлытаудан келіп тұрмын. Мен қазір дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша туған жерге туын тігіп жүрген азаматтардың бірімін. Менің емес, Мақатаев Мұқағали ақынның «Мен де кеттім, сен де кеттің, ол да кетті ауылдан, осынымыз ұят болдау, ұят болдау қауымнан, момын жұрттың арқа сүйер азаматы бір едік, тұлпарлардан, тұғырлардан қалған бір-біріз едік» деген керемет өлең жолдары бар. Сондықтан да біздің түп тамырымыздың ауылда екендігін ешқашан ұмытпа алмыз керек деп есептеймін. Елбасы отырыста өңірдегі тау-кен саласына да тоқталды. Ол ArcelorMittal компаниясының басшылығына Теміртаудағы екінші жылу электр орталығын жаңғыртуды атап өтті. Сондай-ақ кәсіпорынның қаланың экологиялық тазалығын сақтауды қатаң ескертті. Себебі Қарағандыда өндіріс қоқыстары өте көп шығатынын да баяндап берді. 600 тысяч тонн, да, и мы это понимаем. То есть это четвертый час выбросов по всей республике в Караганде производится. В Темиртау даже выпал черный снег. Я слышал, что комбинат собирается инвестировать сейчас крупные средства, да? 300. Да. И я надеюсь, что и будут вопросы улучшения экологии тоже даны эти деньги. Поэтому Акимату совместно с правительством принять комплексные меры по оздоровлению экологии. Жиын соңында президент еліміздің тұрақтылығы қазақ елінің бірлігінде екенін және осы қазақ жұртының бірлігі үшін қызмет жасау керек екенін де ескертті. Жаңабек Нардастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жезазған қаласында зергерлік бұйымдармен ақшалай қаражатты қолды қылған ұры ұсталды. Сондай-ақ азамат осыған ұқсас 7 деректі жасағанында мойындаған. Бұдан бөлек полицейлер қарағандылық 33 жаста қарақшыны тұтқындады. Ол шіркеу ғимаратынан 200 мыңға жоқ қаражатты ұрлап кеткен. Жезқазған ішкі істер басқармасы мәлім еткенде ағымдағы жылдың қыркүйек айының басында полицияға қала тұрғыны хабарласқан. Ол арызында белгісіз біреу үйіне кіріп 2 миллион 640 мың теңгесін ұрлағанын жеткізген. Жедел іздестіру шараларын жүргізу кезінде 34 жастағы азамат ұсталды. Сондай-ақ ол бөтен мүлікті иемденуге қатысты 7 деректі жасағанын да мойындаған. Қазір айыпкер уақытша ұстау абақтысына жабылып, тергеу амалдары жалғасып жатыр. Барлық аталған фактылар бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 3-ші бөліміне тиісті қылмыстық іс қозғалды. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Сондай-ақ 2 қыркүйек күні полиция бөліміне шіркеу ғимаратының қызметкері шағым түсірген. Онда белгісіз біреу қабылдау бөлмесіне кіріп 193 мың теңгені қолды қылған айтылған. Жедел іздестіру шаралары кезінде 33 жастағы қала тұрғыны ұсталып, кінәсін мойындаған көрінеді. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Оған қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабының 2 бөлімімен қылмыстық іс қозғалды, тергеу жалғасуда. Шаһарымызда тұрғын үйдің шатыры өртке оранды. 6 қыркүйек күні түс ауған уақытта Высоковольтная көшесінде орналасқан нөмірі 8 үйде өрт шыққан. Қазіргі уақытта төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қызыл жалынның неден шыққандығын анықтау үстінде. Тілсіз жаудан зардап шеккен жердің жалпы аумағы 170 шаршы метрді құрап отыр. Өртті ауыздықтауға мамандар сағат 15:18-ден кірісіп, сағат 15:21-де тілсіз жауды толықтай өшіріп үлгерген. Өртті сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамынан 27 адам мен 7 бірлік техника жұмылдырылған екен. Жалпы өрт аумағы 170 шаршы метрді құрады. Қазіргі уақытта өрттің нақты шығу себебі анықталу үстінде. Өрт сағат 15:18-де ауыздықталып, 15:21-де толықтай сөндірілген болатын. Өртті сөндіруге төтенше жағдай департаментінің құтқарушылары 27 адам мен 7 техника құрамында жұмылдырылған болатын. Қостанай қаласында өткен ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы атындағы республикалық тіл мамандарының байқауына қатысқан жерлесіміз бас жүлдемен оралды. Әдіскер оқытушылар арасындағы аталмыш жарыс дәстүрлі түрде өтіп тұрады. Бас жүлденің иесі облыстық тілдерді дамыту орталығының оқытушысы Динара Қуанбаеваны теміржол вокзалының жақындары мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері күтіп алды. Игі шараны Шайсултан Шаяхметов атындағы тіл қазына ұлттық ғылыми тәжірибелік орталығы ұйымдастырған болатын. Білім сайысына әр өңірден үздік 14 оқытушы қатысты. Олар өзге ұлт өкілдеріне қазақ тілін оқытып жүрген тәжірибелі ұстаздар. Сынға түскен оқытушылар байқаудың шарттары бойынша портфолио тапсырып, сабақ барысында түрлі жағдаяттардан шығу тапсырмаларын орындаған. Сондай-ақ панорамалық дәріс өткізген. Жерлесіміз Динара Қуанбаева бұл байқауға алғаш рет қатысқан көрінеді. Сөзінше бұл байқауға ол 4 ай бойы дайындық жасаған. Айта кету керек, Динара ханым бұл байқауда грамотамен қатар 250 мың теңге көлемінде ақшалай сыйақыға ие болды. 20 минут қана бізге уақыт берілді. Сол 20 минуттың ішінде біз барлық жинаған әдіс тәсілдерімізді көрсете білу керек болдық. Жаңа технологияларымызды, барлық тәжірибемізді бөлісіп, бар шеберлігімізді 20 минуттық сабаққа сыйғызып көрсеттік. Екінші кезеңі таныстыру, электронды портфолио. Алдын ала біз электронды портфолио жіберіп, порталға салған болатынбыз. Сол электронды портфолиомызды таныстырдық. Ал үшінші кезеңі жағдаяттық тапсырма болды. Ол біз ересектерге сабақ бергендіктен түрлі жағдаяттық оқиғалар болып тұрады. Сол жағдаяттан қалай шығуға болады, сол жөнде. Білім саласындағы атаулы байқаудың мақсаты еліміздің әр түкпірінен келген тіл мамандарының өзара тәжірибе алмасуы. Сонымен қатар ұстаздық тәжірибені байытып, заман талабына сай әдістемелік жүйені молайту. Айдар Дөренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.
Естеріңізге саламыз, 7-ші және 9-ші қыркүйек аралығында шаһарымызда тұңғыш рет триатлоннан Қазақстан Республикасының кубогының 3-ші кезеңі өтеді. Осыған орай бірқатар көшелерде жол көлік қозғалысы шектетіледі. Атап айтсақ, 8-ші қыркүйекте сағат таңғы 7-ден 15:00-ге дейінгі уақытта Жауынгер Интернационалистер көшесіндегі тас жол Ермеков көшесінен Чкалов көшесіне дейінгі бөлігі жабылады. Сонымен қатар Чкалов көшесіндегі жол қозғалысы Кривогуз көшесінің қиылысынан бастап Бұқар жырау даңғылына дейін тоқтатылады. Сондай-ақ аталған көше бойындағы тас жолдарда 9-шы қыркүйек күні таңғы 7-ден 11:30-ға дейінгі мерзімде көлік қозғалысы шектетіледі. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамыз келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.